Асемен мен Тәттүгей Петропавлда Аманат Мюзик атты екінші халықаралық фестивалінің облыстық байқауы өтті. Жастар жылы аясында ұйымдастырылған сайысқа 5 пен 21 жас аралығындағы 50-ге жуық өнерпаз қатысты. Олар музыкалық аспапта ойнау, ән айту, өлең оқу сынды 6 номинация бойынша бақ сынасты. Ұлттық өнерімізді ұлықтаған шара жайлы толығырақ келесі бейне материалда. Сахнада өнер көрсетіп жатқан Алмагүл Тастанова. Ол қазақ ақындарының өлегін мәнерлеп оқуда. 18 жасар бой жеткен жастайынан поэзияға жақын. Бүгінгі жарыста біріншіден өзімнің бағымды сынап келдім. Өзіміздің мұзбалақ ақын Мұқағали Мақатаевтың «Сезбейсіңді» деген өлегін таңдадым. Негізінен осы белгілікті бір манағы қолыма домбыраны алып, оның құлағында ойнамаймын, немесе белгілікті бір спорт шебер емеспін, бірақ та мен өзімнің осы өлең саласында жүргенімде, өлең оқып жүргеніме шын жүректен мақтанамын. Алмагүл Тастанованың өнері бірден қазылар алқасының көңілінен шықты. Жалпы Аманат конкурсына қатысушылар мәнерлеп оқудан бөлек тағы да сүрлі әндерді нақышына келтіріп шырқау, ұлттық аспаптарда күй шерту сынды 6 номинация бойынша өнер көрсетуде. Конкурска мен бірінші рет қатысып атырмын. Кішкене қоба жауым бар. Мен домбыраны тартуға 6 жасынан үйрендім. Маған Құрманғазының күйлері ұнайды өте. Бұл байқау облыста биыл алғаш рет өткізіліп жатыр. Оған 5 пен 21 жас аралығындағы 50-ге жуық солтүстік қазақстандық қатысуда. Ұлттық өнердің дамуына серпін беретін сайыста үміткерлердің таңдаған шығармасының мәні мен мазмұнына баса назар аударылады. Талантты жастардың өнерін өңірімізге белгілі мәдениет саласының өкілдері мен Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Сәуле Жанпейісова бағалады. Конкурстың негізгі мақсаты дарынды жастарға, оның ішінде ұлттық өнерді жанына серік еткен жастарымызға барынша қолдау білдіру. Радио, телевидение саласында осы жастардың шығармашылығын жазып халыққа көрсету бар. Бұның ішінде Қазақ радиосы менен біздің қазір осы Аманат Мюзик конкурс фестивалінің жеңімпаздарының өнерін насихаттап жатырмыз. Байқау соңында 100-ден жүйрік атанғандарға ұйымдастырушылар тарапынан қаржылай сыйақы беріледі. Ал жеңімпаздар өңір намысын маусымның 12 күні Алматы қаласында өтетін республикалық сайыста қорғайды. Маржан Қасымбек, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.